İçki İşler Departamentinin Esirki Biznesmen Kürös Baskarmasının kızmetkeleri geroin satu faktisini anıktağan tergeuşilerin mälimetinçe Şimkenttin 31 jastağı tırgını kelesi bir azamatka geroinni 7000 tengege satıptı. Tertip sakşıları şoğul zestere öz tereketlerin jürgüzü barısında küdükte azamattı özü kuruluş şımızların jürgüzü jatkan paterde jürgenin anıktap kolga tüsürdü. Atalgan paterde karau barısında jımızka kiyip jürgen şalvarın sol kaltasına satu maksatımen saktalgan 10 dana temekinin faygasına oralgan ak tüstü ıntak zatı tabı tärkilendi. Tärkilengen ıntak sot sarıptamasına jetkizildi. Nätijesinde onun salmağı 2 gram bolatın geroin eken anıktalgan. Kazdır gizde esirkinin zansız saktau faktisine katıstı kılmıstız kozgaldı. Yol telefon urluğu asa keng tarağan kılmıstı harekettin biri. Таяуда Әл-Фараби полиция бөлімне Қонаев даңғылында бойында кезекті ұялы телефон ұрланған жайлы суыт хабар келіп түседі. Оқиға орнына шұғыл тергеу тобы тез арада аттанған. Анық болғандай, телефонның иесі өзінің телефонын таныс ұрлап кеткенін айтып отыр. Күдікті бұрында сотты болғаны белгілі. Полицейлер арызданушыдан түсініктеме алып, криминалистер есіктердегі саусақ іздерін алды. Қазір тексеру амалдары жалғасуда. Бұл өрт Шымкенттің ортасындағы мейрамханалардың бірінен шықты. Мұнда электр желісі қысқа тұйықталған болуы мүмкін. Оқиға орнына үш өрт сөндіру тобы шұғыл жетті. Құтқарушылар шатырды ашып, тілсіз жауды сөндірді. Зардап шеккен адам жоқ. Тағы бір өрт оқиғасы Шымкенттегі жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерінің бірінің аумағында орын алды. Мұнда электр сымдарының қысқа тұйықталған болуы мүмкін. Соның нәтижесінде трансформатор өртенеді. Оқиға орнына келген 4 арнайы топтың мамандары жалынның өзге ғимаратқа өтіп кетпеу үшін күресті. Өрт сөндірушілердің нақты әрі шұғыл әрекеттерінің нәтижесінде трансформатордың оты 40 минуттың ішінде толық сөндірілді.